Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар. Технология және оқыту әдістемесі пәні бойынша практикалық сабақты назарларыңызға ұсынамын. Бүгінгі тақырыбымыз жүннен жасалатын ұлттық бұйымдарды дайындау технологиясы. Мақсаты жүннен жасалған бұйымдардың түрлерін және олардан бұйымдар жасау технологиясын анықтау. Жоспары жүннің сыртқы түріне, қасиетіне және түзілуіне байланысты түрлері. Екінші, жүннің қасиеттері және дайындау технологиясы. Жүннен жасалатын ұлттық бұйымдардың жасалу технологиясын зерттеу, ескіні жаңғырту, жүннен жасалатын бұйымдардың дайындалу әдістері мен олардың ерекшеліктерін қарастыру, заманауи сән үлгісіне сәйкес бұйымды безендірудің жаңа әдісін анықтау өзекті мәселе болып табылады. 20-шы ғасырдың басында қазақ халқының дәстүрлі қолөнерінің ішінде киіз үйдің сүйегін, ағаш төсек жасау, ағаш өрнектеу, кесте тігу, өрнек тоқу, киіз басу кең өрістерді. Осы уақытта жастарға арнап ертұрман, белдік, қыз келіншектерге арнап сәукеле, шашбау, білезік, сырға жасау сұраным артты. Бүгінгі күнде фарфордан, тот баспайтын металдан, эмаль жалатылған темірден, пластмассадан жасалған сәнді жиһаз, табиғи талшықтармен қатар жасанды талшықтардан жасалған бұйымдар өте көп. Табиғи текстиль талшықтары мақта, зығыр, жүн, кендір, сонымен қатар жібек табиғи шарттарда қалыптасады. Ал жүн жануар терісінен алынатын талшықты материал. Жүн сыртқы түріне, қасиетіне және түзілуіне байланысты келесі түрлерге бөлінеді. Түбіт жүн, бұл ең жіңішке жүн талшығын айтамыз. Мамық түбіт жүн өте бағалы, сол себепті оны жоғары сапалы бұйымдарды алуда қолданады. Қылшықты талшық аз иректелген үш қабаттан тұрады. Өтпелі талшық бұл талшық түрі үш қабаттан тұрады, бірақ өзекті қабаты тұтас болмайды. Өлі талшық дөрек талшықтан құралған өзекті талшығы өте күшті дамыған талшық, бірақ әлсіз сынғыш болып келеді және ол боялмайды. Жүннің қасиетіне және сипаттамалық белгілеріне байланысты оның қолданылуы мен жүн бұйымдарын өңдеу кезінде белгіленуін жүннің түрі дейміз. Белгіленуіне байланысты жүн бес түрге бөлінеді: табиғи, қылшықты, қырқылған, қырқылмаған, зауыттық. Жүн талшығының құрылымы негізгі қасиеттеріне келетін болсақ, жүн талшығы майда микроскопиялық өлшемнен, әртүрлі формадағы тор көздерден, құрылымнан және қасиеттерден тұрады. Осы көтер көздердің орналасуына байланысты жүн талшықтарына мынадай қабаттар болады: қабыршықты, қыртысты және өзекті. Қабыршықты және қыртысты қабаттар барлық талшықтарда болады, ал өзекті қабат тек кейбір талшықтарда ғана болады. Қабыршақты қабат мирамыз қойының жүнінің талшықтары. Екінші орыс волыш жүнінің қылшықтары. Үшінші ордалы жүнінің ауысымды талшықтары. Жүннің барлық қасиеттері физико-математикалық, технологиялық және химиялық болып үшке бөлінеді. Технологиялық қасиеттеріне жүннің шығымы, иіру қабілеттігі, илеу қабілеттілігі жатады. Қазақ халқының шаруашылығында мал жүнінің ең асылы және бұйымдар жасауға ең көп қолданылатыны түйе, қой жүндері және ешкі түбіті, оның қылы, содан кейінгісі жылқының жал құйрығы, түйенің жүні, шудасы. Түйенің жүнінен неше түрлі өрмек жіптерін иіріп, шекпен, қап, белбеу, құр, кілем, қоржын сияқтылар тоқиды. Түйе жүні көрпеге салуға, шапанға тартуға өте жақсы, жеңіл, жылы болады, қылшық шықпайды. Ал қойдың жүнін жабағы, күзем, қозы жүн, өлі жүн және шетпішбақ деп бес түрге бөлеміз. Қойдың жабағы жүнінен шидем, шапан, күпі піседі, күсет, ішпек, терлік, тыстап, бөспек, көпшік, жеңіл байпақ тігеді. Ал күзем жүнінен, қозы жүнінен киіз басылады. Текемет, сырмақ, қалпақ, кебенек, киіз етік, пима сияқты киім кешектер жасалады. Ал ешкі жүнін түбіт және қылшық деп екіге бөлеміз. Түбіт иіруге, шұлық, қолғап, шәрі сияқты жеңіл әрі жылы киімдерді тоқуға тиімді. Қазақ талғамында ешкі түбіті түйе жүнінен де қымбат, жібекпен теңдес деп саналған. Ал жылқының жал құйрығын қыл деп атайды. Жал құйрық көбінесе арқан жіп есуге, сүзгі тоқуға, тұзақ кесуге жұмсалады. Жылқы қылын терімен қаптап, көпшік, бөстек жасауға, қобыз тағуға дайындаған. Жүннің қасиеттеріне келесек, жүн жылуды жақсы дайын сақтайды, сондықтан одан тоқылған бұйымдар жылы болады. Жіңішкелігі мен көлемі бірдей, басқа талшыққа қарағанда жүннің салмағы жеңіл. Күннің ультракүлгін сәулесін өткізеді. Талшықтары иілгіш, серпінді, созылғыш болады. Бояуды бойына жақсы сіңіреді. Шуды және тербелістерді төмендететін қасиеті де бар. Биязы жүннің ылғал тартқыштығы қылшық жүннен де артық.
Ал жүн ирүүгө дейинги өңдөлүү, бул жүндү биринчи сурттоо, экинчи жуу, үчүнчү кептирүү, төртүнчү сабоо, бешинчи жүндү түтүү, алтынчы созуу, жетинчи шүйкөлүү жана сегизинчи жүндү ирүү. Колөнөр буюмдарынын ичиндеги килем тугуу өнөрү өтө күрделүү өнөр. Килемдердин бир нече түрү бар: түктү килем, тахыр килем жана казыркы таңда сүрөтчүлөрдүн колго алып жүргөн гобелен килемин деп айтууңузга болот. Дайындалуу тасилине карай килем колдон жана машинамен тогулган болуп экиге бөлүнөт. Колдон тогулган килем токма станокторунда өндүрүлөт. Оган усак өрнөктөр жасоо үчүн өрүштүк макта жип, жиңишке жибек жиппен алмаштырылат. Кремге койдын кабыгы, жабагы жүнү менен түйө жүнүн алады. Ал сырмак тыгуу үчүн халкыбыздын турмуш тиршилигиндеги улуттук колөнөрүнөн туундаган аса сандуу төсөнүшү ары суунду туундусу бул эденге төсөлөтүн бирден бир жарасымдуу дүйнө. Сырмакка керектүү ак кара кездер бөлөк-бөлөк дайындалат. Ол жука ары тыгыз басылуу керек. Сырмакты сыруу технологиясына келсек, эки түстүү кийизди бири-бирин ойыштыруу аркылуу чыгарылган кара ала сырмак. Сырмак кийизи карпылмайт. Кийиз оюуга арналган пышак өтө өткүр әрі епті болуу шарт. Пышак сызыкка тик шаншылып, өрнектер аса ептилікпен орындалат. Оюлуп болгон кийиз эки кабат күйүндө бөлөк-бөлөк оюуга айналат. Үйлөстүрүү бул оюулардын ар бир мүйүз-мүйүстөрү ар жерден жиппен илип кошулат. Ал жиектөө жумушуна бул сырмактын оң бетине жиек жип бастырылат. Кош жиек бири оң бири терс жигерилген эки жип. Жиек жиптин бирин астына бирин үстүнө тартылып тигилген шуда жип. Кийиз басуу технологиясы бул күнү бүгүнге дейин өз маңызын жоголтпай келген сондай дәстүрлүү колөнөр үлгүлөрүнүн бири. Кийиз басуу үчүн желсиз ашыктын таңдалат. Мол күзем жүн кажет. 4-6 канатка дейин акшый дайындалат. Эрекше жагдайда 9-10 канат ший керек. Шабактайтын сабоо, кайнаган суу, жүн шабактайтын жүн тартатын 5-6 адам, шийге урап ысылайтын билек дейтин 5-6 адам. Бир дана бахан не сырык керек кажет. Осындай дайындыктар биткен соң жүн басатын отбасы тегиз әрі таза жерди таңдап алат. Канат шилерді екіден қатарлап, төрт және немесе алты шиге дейін, екі шиден жұптап, бір-бірін жалғап көктейді. Жүн сабау бұл туырлық үшін шиге алдымен кер қызыл жүн шақты шабақталады. Сабақталған жүнді киіз басатын шидің үстіне сабаумен көпіртіп, бір тегіс қып шығыл жүн шабақтау делінеді. Су себу жүндер тартылып болған соң 80 градустан жоғары ыстық су себіліп, жүн бастырылады. Суды әдетте төңкерілген шөмістің үстінен құйу арқылы шашыратып себу қажет. Тебу, егер бір шиелік жүн болса, онда бір адам шидің белінен бір арқанды тұйықтап салып, өзіне қарай домалатып отырады. Артынан екі адам қатарласып шиді аяқтармен теуіп ілгерілейді. Бұл жүнді біріктіру үшін жұмсалады. Тоқтату шидің сыртына жүн қылшықтарының шыққан шықпағанымен белгіленеді. Ал киіз білектеу бұл 7-8 адам қатарынан тізерлеп отыра қалып, текеметті білегімен әрі бері ұрғылап, шиден шешілген киізді босату, шиыршықтап арқамен бір басынан бастап белдеулеп, 6-7 жерден байланады. Адамдар қолдарын киіз беліндегі жіптен айырмайды. Осылайша 10-15 минут білектелгеннен кейін киізді шешіп, ішкі бетін сыртына қаратып, аударып, қайта байлап, қайта білектейді. Енді шүйкелеп салу әдісі боялған жүнді күні бұрын бір керкер шүйкелеп созады. Текеметтің астыңғы бетін су бүркіп орап тастайды да, қайта жайған кезде әлгі шүйкеленген түрде тездетіп қаланған ою өрнекті келтіріп су себелеп орайды. Кірлеу әдісі текемет басудағы біраз жұмыстар көбіне жалпы киіз басуды туырлық, үзік, түндік, ақ кездер және сырмаққа арналған кездерде қайталанады. Талдырма салу әдісі Қазақстанның көптеген облыстарында кең тараған. Ол үшін алуан түске боялған жүнді жеке-жеке жұқа әрі босаң етіп, киіз басу әдісімен басып алады да, одан ою қояды. Сабағымызды қорытындылай келе айтатынымыз, халқымыздың тәрбиелік мәні бар асыл мұралары аз емес. Қай кезеңде болмасын, адамзат алдында тұрған мұрат, міндеттердің ең бастысы өзінің ісін, өмірін жалғастыратын салауатты саналы ұрпақ тәрбиелеу болып табылады. Баланы қолөнерге баулу және оған қызықтыру үшін ең алдымен оған үлгі алатындай жағдай туғызып, халық қолөнерінің әсемдік құпиясын ашып көрсету қажет.